Премьер-министр Алихан Смаилов Иран Ислам Республикасына ресми сапармен барды. Бірқатар лауазымды тұлғалармен кездесіп, маңызды келіссөздер жүргізді. Нәтижесінде екі ел арасындағы ынтымақтастық күшейіп, сауда байланысы нығаймақ. Толығырақ тілші материалында. Премьер-министр Алихан Смаилов алдымен Иран Ислам Республикасының бірінші вице-президенті Мохаммад Мохбермен келіссөздер жүргізді. Тараптар екі жақты сауда-экономикалық байланыстарды дамыту, ауыл шаруашылығы саласындағы өзара іс-қимылды тереңдету, инвестиция тарту, жүк тасымалдау көлемін арттыру сынды мәселелер талқылады. Премьер-министр Иран Қазақстанның Парсы шығанағындағы маңызды сауда-экономикалық серіктес екенін алға тартып, тауар айналымы көлемін ұлғайтуға ынталы екенін жеткізді. Қазақстан қазірдің өзінде Иранға жалпы құны 250 миллион доллардан болатын 75 товар позициясы бойынша экспортты қосымша ұлғайтуға дайын. Дәнді дақылдар сияқты дәстүрлі экспорттық товарлардан басқа біз Қазақстанның ұн өнімдерін, макарон және кондитерлік товарларды, өсімдік майларын және басқа да мал өнімдерін сатып алу мүмкіндігін қарастыруды ұсындық. Жиында екі жақты ведомствоаралық және коммерциялық құжаттарға қол қою рәсімі өтті. Мохаммад Мохбер өз тарапынан Қазақстан мен Иран арасындағы экономиканың барлық салаларындағы екі жақты өзара іс-қимылдың әлеуеті жоғары екенін жеткізді. Атап айтқанда, ол өнеркәсіп, энергетика, ауыл шаруашылығы, денсаулық сақтау, туризм және басқа да салалардағы ынтымақтастықтың перспективасын сөз етті. Иран мен Қазақстан арасындағы қарым-қатынас әрқашан түсіністік жағдайында өрбіді. Саяси тұрғыда біздің қарым-қатынасымыз ең жоғары деңгейде. Сіздің сапарыңыз елдеріміз арасындағы сауда-экономикалық қарым-қатынастарды дамытуға серпін беретініне сенімдімін. Компаниялардың өзара іскерлік байланыстарын әрі қарай тереңдету үшін жеке секторды жандандыруымыз керек екені сөзсіз. Премьер-министр ресми сапар аясында Иран Ислам Республикасының президенті Ибрахим Раисимен кездесті. Кездесу барысында сауда бағытындағы жұмысты күшейту мақсатында Қазақстанның Ирандағы арнайы сауда өкілін тағайындау туралы шешім қабылданды. Сонымен қатар тараптар өзара ынтымақтастықты дамытудың өзекті мәселелерін талқылады. Серік Селеубайұлы, Азамат Әмірешев, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.